Саусақты сықырлатпа, таңдайды тақылдатпа. Неге? Болмайды. Кейіпкеріміздің әңгімесі буындарыңа сарсу жиналып, шодыр болып қалады деп қорқытатын әжелеріміз. Бұл ырымдардың шыққан тегін білсеңіз, балалардың ермегі кейде үлкендердің дәдетіне айналып кеткен осы саусақты сықырлату, таңдайды тақылдатудың қаншалықты жаман екенін біліп, мұндай істерден бас тартқан болар едіңіз. Кейде бала күнімде өзімде байқамай, саусағымды сытырлатып отырған кезімде үлкендердің тыйым салғанын көріп, сытырлатса не болады екен деген сұрақты талай мәрте қойғанмын. Болмайды. Буындарыңа сарысу жиналып, шодыр болып қалады деп қорқытатын әжелеріміз. Қыз бала болғандықтан, тіпті саусағымыздың да сұлу болғанын қалаймыз ғой. Сол саусақ сытырлатудың қорқынышты нәтижесін естіген соң, бұл жаман әдетімнен тыйылғанмын. Кейін білсем, бұл ұнамсыз әрекетке саналады екен. Ол туралы ел аузында тараған мынадай бір аңыз бар. Ибілістің әке шешесі Әбілет пен Тәбілет құлшылық кезінде таңдайын қағып, оған дыбыс шығарады екен. Ал тәпсі тартқанда саусақтарын сықырлататын көрінеді. Алла тағала оларды осы жаман әдетінен қанша мәрте тыйса да, олар осы әдетін жалғастыра берген екен. Осының кесірінен Әбілет пен Тәбілет Тәңірінің теріс назарына ілікеді. Сондықтан қазақтың кішкентай балаларына саусағыңды тықырлатпа, таңдайыңды тартпа. Ол шайтанның жасты көретінсі деп тиім салып отырған. Ал лағынет терген ібілістің сүйкімсі әдетін жасау, бағыңды қайтарады деп тиім салып отырғаны осыған байланысты шыққан екен. Ырым тиімдердің шығу төркінін зерттегенде, ешқандай ырымның тектен текке айтылмағанын түсінесіз. Сонымен қатар, дін мен дәстүрдің мына жағдайда саусақты шытырлату мәхрұқ болып саналады. Біріншісі, намаз оқып тұрған уақытта. Екіншісі, мешітте намаз уақытын күтіп отырған мезгілде. Үшіншісі, арнайы намаз оқу үшін мешітке шыққан кезде. Бұдан тыс уақыттарда. Қажет болып жатса саусақтарды шытырлатудың күнәсі жоқ. Қажетсіз кезде шытырлату жеңіл мақрұп болып саналады дейді дін ғалымдары. Дегенмен де, зияны жоқ десек те, тыйым салынған істі жасамаған жан құрметті көрермендер. Құрметті достар, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.